армысыздар, қадірлі көрермен. Дара жол хабарында бүгін ұлы даланың дүбірі естілері анық. Дара бозын баптаған бабаларымыздан қалған мұра, қара домбыраның шанағынан күй төгілері де көңілді толықтады. Ақ жауын жауып өтсе де таңғалмаңыздар. Өйткені бүгінгі қонағымыз күйші, композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Секен Тұрысбеков. Секен аға, қадірлі қонақтар, қош келіпсіздер. Сонымен қадірлі көрермендер, бүгін өздеріңіз ұнататын, сүйіп тыңдайтын күйші композитор Секен Тұрысбековтің дара жолындамыз. Ал бұл кісінің дара жолына үңілетін достары, дара жолдағы үзеңгілестері баршаларыңызға жақсы таныс. Ал ағамыздың балалық шағынан сыр шертетін сыныптасы Қайжан аға да осында келіп отыр. Әңгімені әрине біз балалық шақтан бастаймыз. Бұл жерде де бізге музыка көмекке келеді. Бесік күйі тілге оралады. Кезінде бұл күйді балауса деп Абай Әбішев сыбызғыда орындағаны есімізде. Бірақ бұл күйдің сіздің әулетіңіздің тарихында алар орны ерекше екен. Осын айта кетсеңіз. Бұл жөнді жақында бір толғанып ақын досым Ұлықбек Есдәулетов жазып еді «Саф» деген өлеңінде. Оған айта жүретінмін. Менің әкем бір жасында бесікте ар өткен деп. Сол бесіктегі баладан мен туып сол бесікпен бер өткенмін деп. Тағдыр осындай. Сіздің әулетіңіздің басынан өткен бір ауыр қаза, оқиға. Тұрысбек атаңызды ауқатты бір отбасы малын тартып алып, ол атаңыз оқышып, кәрім баласы бесікте қалады. Солай ғой? Енді бұл енді ұрпақтарда кәмпескі айтетудың бір заманы ғой. Соның оғына кеткен бүткіл малының бәрін тартып алып, өзін қайда барып атқанымды белгісіз әжеміз баласын аман сақтап алудың жолына түсіп, бесіктегі баласын мені арғы беткені болғанда бұр уақытта ол қазақтың жері. Шәуешек деп жатырмыз қазір, мынау барқыт келдің жамбасындағы, жанындағы күнгі үй жан. Содан кейін ол енді 30-шы жылдар болған оқиға, одан кейін 62-шы жылы жаңағы әкеміз, анамыз жаңағы бесікте ол жақтан бері қалай алып келеді. Тағдыр осы. Осы жерде Тарбағатайдың ұлдары деп, Шығыстың ұлдары деп өзіңізден аға әңгіме сұрасақ, Секен ағамыздың дара жолына келіп отырсыз. Түйіскен жері қайда жолдарыңыздың? Дәл қай күні қай жерде түйіскен есімде жоқ. Дегенмен 80 жылдардың басында таныстық. Ұмытпасам, Сәбетқызы Ақатаева ағамыз марқұм 50-ге келді ғой деймін. Сол өз үйінде ғана бір 4-5-6 жігітті шақырып, сол 50 жылдығын өз атап өтті. Бір кезде сол шашы желбіреген қолына домбырасын ұстаған қаршығадай жіңішке жігіт кіріп келді. Келді домбыра тартты. Секен деп таныстырды. Біраздан Секен сол жерде қалып қойды, мен бір жаққа асығып кетіп қалдым. Содан бастап міне жөңгіміз ажырасқан жоқ. Бірге келе жатырмыз. Секен бір күй шығарса, осы қалай деп алды мен кейде. Ақылдасады. Маған тыңдатады. Атын қалай қоямыз дейді. Талай әндердің да атын қойдық. Айтысып тартысып қалатын да кездеріміз болады. Келіспей. Ән шығаратындар көп қазір. Күйшілер де көп. Мен Айдекең отыр. Керемет шебер күйшілер бар. Ал енді күй шығарушылар өте сирек. Біз білетінді кешегі Төлеген Момбекті білеміз. Біздің заманымыздағы. Желдібаев. Оның кейін Нұрғиса ағамыз кешегі. Оның кейінгі Мінезбасар кешегі қаршыға шығарды күйлерді. Оның кейін ол Секен қазір мен білетінім. Сондықтан бұры өзі Саралағаздың жұмыртқасындай, Қасқалдақтың қанындай бұл күй шығарушылар. Сондықтан бұлардың өнері өте бір киелі және қасиетті. Біз жастардың көкірегіне, жастардың қанына осы күйді көбірек сіңірсек,
біз қазір өкініп жүрген көп нәрселердің бәрі тазарар еді деп ойлаймын өзім енді. Жаңа Тұрсын ағамыз студияға кіріп келе жатқан кезде осындай әңгіменің басы шықты. Күй тыңдау, күйді түсіну деген өзі не? Деген күй деген не? Дыбыс деген не? Әрине. Күйді түсіну, түйсігіңде болу, ол күй ол не? Қандай код? Мысалы, мен Секенің күйін тыңдап отырғанда, көз алдыма басқа бір әлемге кіріп кеткендей. Бір тірі өзіме ғана көрініп отыратын суреттер көз алдыма келеді. Жаңағы айтып отырсың, бесік жыры. Сонда ауылға жайлауға көшіп бара жатқан жаз көктемде, тайға мініп бара жатқан балалар, көшпенді баяғы қазақ ауылы көзіме елестейді. Соны тартқан сайын өзім бір желпініп қалам. Сонда Секенің күйлері ешкім қысамайды бұның ғажабы. Сонан кейін бұның күйлері ойлы. Адамды толғандырады. Күйдің аты демекші, қай күйлерінің атын қойдыңыз? Осы көкпірі туралы, Қабанбай күйі туралы жаңа Найман ана деп те қойдық бір кезде оны. Оның кейін Күлтегін туралы күйдің атын осы екеуміз бірге отырып ақылдасып қойдық. Сонда енді талай әндердің аттары да бұрында қай баланың қойған атымыз қайдан есте қала бермейді ғой қазір енді. Күйдің аты демекші, мына Балауса деп Абай Әбішевтің орындауындағы күйді кезінде Қабдеш Жұмаділов бұның атын бесік қайтару керек деп бесік күйі деп. Бесік күйіне келеді. Атауына қандай мән берген? Өте дәл тауып қойған жаңа өзі айтып отыр ғой. Бұнда сол жаңағы менде елестеткенімде көш қойшында да бұны. Бері көшіп келе жатқан, ары көшіп келе жатқан. Кейде көңілді көш болады, келісті көш болады, қазақта көркем көш болады. Кеше қасіретті қаралы көштер де болған қазақта. Бұл жаңа бесік күйі бүткі қазақтың тағдыры. Бесік күйі тағдырын арашылап тұр. Ол жалғыз бесік ағаш бесіктік емес. Жалғыз әке сәби, бала сәбидің бесігі емес. Ол бүкіл қазақтың бесігі. Әр күйді тыңдағанда әртүрлі миыңда тағылып тұрады, ой тұрады, бірақ әртүрлі әсер қалдырады. Бір көңіл толқыным мен жүз рет тыңдаған шығармын. Өзінен де басқадан да оркестрмен. Бірақ әр орында мүлдем басқа. Өте дұрыс айтасыз. Секеннің әндеріне келейік. Бұл Секеннің әндері әр қайсысы өзі бір қаралық әндер. Әр әннің өзінде философиясы бар. Өзінің көптеген әндерінің денін мен жаздым сөзін. Әндердің сөзін. Секенің әндерінің енді екінші бір әттеген айы бар. Біздің көкірі менің өз басын өзім толғандырып жүрген. Әншісін таба алмайды көбінде. Әншілер Секенің әнін түсініп жетіп айтатын осы насихат аз қазір. Әйтпесе Секенің әндерінің өз бір әлем. Секен мына поэзияны керек түсінеді. Бәрін жатқа соғады. Міне сонда барып бұның көкірегінен неге қайнар бұлақта бұрқылдап шығып жатыр, ән шығып жатады, күй шығып жатады. Өйткені ол көкірегіне өз жан жағындағы сәулелерді жинай біледі. Сондықтан қайтадан шашады ол халыққа. Осындай өнер адамы. Бұл енді сегіз қырлы бір сырлы. Секен жөнінде көп айтылады. Бұның балалығы, тағдыры, өнерге келген жолы ол бір таңға әңгіме. Оның бәрін енді қайта беруге қазір уақыттар. Мен Секен жөнінде бір өлеңмен аяқтағым келеді сезімді. Бұл ертеректе жазылған өлең еді қазір. Туласа тұла бойда текті ханың, селдетіп ақ жаңбырын төкті жаның. Аузынан ата күйдің түскендейсің, аруағы аян беріп кет бұғаның. Тәңірдің сыйлығындай сенде көнер, қызығын пәнидегі пенде көрер. Шанақта шалқар теңіз үйіріліп, ұшында саусағыңның дөңгеленер. Қапсыз ғұмыр кешіп күймен ғана, еншіңе ризасың тиген дара. Көкеде көңілімді көтересің, көкейгі көптің сырын түйген бала. Баурайсың, балдай тәтті күй тілімен, сезімнің жанға жұмбақ сиқырымен. Көгінен керегенің күй төгілді, өлеңнің өзің арына бүйтігіп ем. Болмаса ойда қуат бойдан амыз, 75 өнер жолы айдан алыс. Өрнекті өмір деген домбыраның тиегі тартқан сайын тайған ағыш. Шаңдатып әлдеғандай шұнақ құйын, бұзбасын тіршіліктің құлақ күйін, ән күйсіз қаңыраған дүниенің бағасы бауырмау бірақ дейін. Мына Секенді ыңғай көрген сайын, жүрген сайын амандық тілеймін. Бұл халыққа керек адам, ұлтқа керек және өнерге керек Секен. Рахмет, рахмет аға.
жаңа ғана өзіңіз мен бір асығыс жүредім деп қалдыңыз. Ол баста Тарбағатайдың ұлдарысыз деп бастап, иә, бір кездесуде асығыс жүредім, көріп қалдым. Бүгін де асығыс екенсіз сізге. Уақыттың қаттығына қарамай біздің хабарымызға қатысқаныңызға көптен көп рахмет. Көп рахмет. Аман болыңдар. Асығыс айтамын сізге. Ылғи асығып жүрсек, не шайтан, не шайтанның досы болған. Онда мен сенің досыңмын ғой, сонда шайтан сен болдың ғой. Бір ақынды шығарып салып, қадірлі ағайын, тағы бір ақынымызға сөз береміз. Экранға назар салыңыздар. Сәкен Тұрысбеков пен қаншама жылдар ағалы інілі дос болып, бауыр болып, үзеңгілес бірге жүрген кездерде талай өзінің отбасы, әке шешесі, туған өскен ортасы туралы әңгімелерін тыңдадым. Соның біреуінде бір атадан қалған бесік туралы айтады. Сол бесікте бір жасында әкесі Кәрім арғы бетте құндақтағы сәби күйінде өткен екен. Ал дәл сол бесікпен кейін Секен бір жасқа келген кезінде шекарадан бергі бетке өтіпті. Құндақ маған бір домбыраның құндағындай, домбыра ұсап әнсап тұрған бесік сияқты көрінеді. Домбырасы бесік. Сіздің домбыраңыз бесік екен. Қандай әдемі, теңге ақынның атақындай. Ал ортамызға Несіпбек ағамыздың орнын басып бүгін Дара жолға Сламбек Тәуекел келе жатыр, кинорежиссер. Қош келіпсіз, аға. Қош келіпсіз. Менің қасыма, жайғасыңыз. Сламбек аға, қош келіпсіз. Бір киноға татитын бір оқиғалар бар дейді Секен ағамызға қатысты. Таныстығыңыз, киноға музыка жазғаныңыз, бірге шығармашылықта болғаныңыз. 1992 жылы бүкіл республикада бір туар ақынымыз Мағжан Жұмабаевтың 100 жылдығына дайындық басталды. Сол жерде бір қаулыда бір не жазылған кинематографистерге тапсырма. Мағжан Жұмабаевтың шығармалары негізінде бір толық метражды көркем суретті фильм шығару керек дегендей. Бірақ мен ол кезде киностудияның жетекшілігінен қол үзіп, жай шығармашылықпен шұғылданып жүргем, сол байқаймын, ешқандай қозғалыс жоқ, сол пункт орындалмай қалса не болады? Бірақ Мағжан аты жаңа шығып атқан кезге біз оны халық болып бір қозғалыс жасамасақ болмайтын дегенде, мен өз басым Смағұл Елубаевқа, Смағұл Елубайға жаңағы жолығып, екеуміз осы Батырбаян деген дастан бойынша сценарий жазатын болып, содан кейін енді кино деген синтетикалық өнер ғой. Бұнда музыканың рөлі өте зор. Сол себепті мен ол кездегі киностудияның бас музыкалық редакторы Нұрғиса ағамыз Тілендиевке қолқа салдым. Нұрғиса ағамыз маған енді бұл фильмді жасақ өте көп көмек жасады. Музыкалық жағынан ғана емес, Секенді тауып берді деп айтпайын. Секен мен бұрыннан білем. Менің кішкентай қызыма сабақ берген музыкадан 12-ші мектепте. Мұғалім ретінде. Сол себептен Секен менен жұмыс қызып кетті. Енді негізінде кім өзінің Күмісбек бағасы бар. Оғысы оркестровкаға қатысты. Ой, кешіріңіз. Менің ұстазым. Сол өзінің ұстазы. Сол мен енді күйшінің шығармалары бұл әдеби шығармаға, және де дастанға, оның кинода шыққан үлгісіне қалай келдер екен деген мәселе, мен енді бұл жерден Нұраған Секенді тастаған жоқ, мен де тастаған жоқ, оғысы көп нәрсе көмектесіп салды. Біз 38 күнде бұндай жағдай болғанда жоқ, 38 күнде бүкіл әлгі түсіру мәселелерін бітіріп, және де сол монтаждағаннан кейінгі кездерде, мінекей Секенменен жаңағы Нұраған бар,
жаңағы ұстаз ағалары бар, барлығымыз қатысып осы фильмнің ең алдыменен музыкалық жаңағы фонограммалық жағдайларына үлкен жұмыстар атқарылды. Батыр Баян республикада шыққан алғашқы тәуелсіз шығарма, кино шығарма, оған енді қатысқан азаматтардың барлығы да шынында да атын атап бір өздеріне жеке-жеке бір әлгі алғыс айтуға болар. Рахмет. Енді сол фильмнің өзінде көрейік, қадірлі көрермендер. Қалай шықты бұл музыка? Бұл бір ғажап дүние ғой, жаңағыны Тұрсын аға айтып отыр, музыканың өзі қалай шығады дыбыс деген, қалай пайда болады? Бұл енді, не деген тылсым күш? Дарабыз деп жазып, мынау әлгі өзбектің огненная дорога ма? Иә, Хамза, Хамза. Огненная дорога. Соны көріп жатқан бұл 83 жылдар ма, 83-84-терде. Үйдегі кісіге жаңағы сіздердің келіндеріңізге. Нәзихан, домбыраны берші дедім. Бұл жерде музыка бұлай жазылмайды, бұлай жазылады деді. Деп ананың жағды қарап отырып, сол уақытта да өзі туа кетті. Туа кетті. Дарабоз деп жағды Қабанбайға арнап. Соның жағды енді сонда Аяған деген ағамыз, досымыз сол уақыттардағы сол күндері бір арман еді Жамбыл фильміне түсем деген. Оңға дейін ал жер біраз үлкен-үлкен деректі фильмдер түсіріп еді. Енді Сыламбек аға десе ол кісі ішкен асын жерге қоятын адам. Соған сен ана дарабоз қазақтың кез келген батырының бәрі дара, бәрі дарабоз. Мұны Батыр Баян фильміне сен мұны төгіліп тұрған дүние деп жаңағыдай көтеріп алып барып жаңағы Сыламбек ағаның алдында режиссердің алдында қойды деп мынандай дүние бар, естідіңіз бе сіз деп. Соны екеумізді де мойындатып жаңағыдай сөйтіп осы фильмге осы фильмнің бағына былай айтқанда былай енді фильмнің өзі де мағжанның андай ұлы дүниесіне жаңағыдай оған барудың өзі оған кез келген мағжанның дүниесіне бару ол Сыламбек аға сияқты ұлы режиссерлердің ғана қолдан келеді. Алғашқы еңбегіңіз бе еді кинодағы? Мына үлкен фильм осы Батыр Баян. Рахмет еңбектеріңізге. Қымбат көрермендер, біреуіңіз білсеңіз, біреуіңіз білмессіз, азан шақырып қойған біздің кейіпкеріміздің есімі Серік болсын екен ғой. Иә. Он баланың ішіндегі Серік болсын есімді. Тұңғышы болғаннан кейін қазақ солай қойылып жатады ғой. Мына әкесіне бірінші ұлы баяғы Серік болсын деп менің алдымда 2-3 бала шетінеп кеткен. Дейтіміз. Одан кейін жаңағы мен туған кезде мен 12 мартта дүниеге келген екенмін. Ана 2-3 баладан кейін көңіл шайылып қалса керек, әй бұл да ұзаққа бармайтын шығар деген ой келсе керек. Бір ай өтеді, қырқынан шығарады, өлетін түрім жоқ. Қолымдарының құжатын алайын, болмайды деп. Соның барған кезде 1 майға барған ғой. Ол уақыттарда сіз айтып шықтым деген болмайтын болу керек. Келген күні. 1 май деп жаңағыдай батып кетіп жазып берген ғой. Сол өті жаңағы құжатта 1 май болып кетті. Кейіннен әжем енді достарым келеді, кластастарым келеді 1 май күні. Құттықтап жаңағыдай. Сонда әжем айтады, ей, қайдағы 1 май сенің туған күнің? Сен соқа жер жұтып жатқан кезде туғасың дейді. Күнін айын айтпайды. Енді кейін енді есіп білген соң анамнан сұрайын ғой жаңағы шешемнен. Менің осы дүниеге шіретіп келген күнімді айтып беріңізші. Апам өстіп айтушы еді деп. Апаң дұрыс айтады, сен 12 мартта, наурызда дүниеге келгенсің деп. Ал бірақ енді бәрі 12 март емес. Қазір адамға емес қағазға сенетін заман ғой.
Сонымен бірінші май болып кетті. Бірақ мынандай өнерге барған бауырларыңыздан басқа сіз ғана. Иә. Енді балаларды да аса біз қаламадық. Музыканың жолының ауырлығына қарай. Сосын енді Аят деген кішкентай қызым тура 5-тен асып 5.5-ге келіп қалған кезі. 5 жасында апару керек еді мектепке. Мен бергім келмеді. Тура сол уақытта 5.5-ге келген кезде эфирге қарап хабардан бір қайғылы бір дүние, мен үшін қайғылы. Ғазиза Жұбанова қайтыс болған беріп жатыр екен. 93 жыл. Онда жаңағы көзіме жас алып отырсам бір уақытта қасыма Аят кішкентай болып келді. Әке оған жыламаңыз. Өзіңізге неге жас аласыз? Мен сол кісінің орнын басып берейін деді. Той. Соны құдай аузына салдым. Ертеңіне жетектеп алып және қалып бардым Әубәкірге. Сіздің қызыңызды оқытпаса кімді оқытамыз деп бірден қабылдай кетті. Содан 7-8 айдай жанядан сабақ алды пианинодан. Одан кейін жаңағы үйге жақынырақ болғаннан кейін бе Байсейітов мектебіне Ахан Абдулла ұлына барып енді жанядан жөнін сұрап айтайын мен жақын үйге жақын мүмкін болса деп едім. Мен оны хат жазып берейін деп талантты қыз осылай осылай деп. Соң ақынға қағазымды алып барсам, ей қой қағазды не айтып отырсың деп жаңағыдай. Соны бірден сол Байсейітов мектебіне қабылданды. Сол жақтан пианинодан бітіргеннен кейін осы Астанаға көшіп келгеннен кейін ол да Бақ Еркеғали Рахмадиев ағамыздың класына. Мен өзім Еркеғалиға да 3 жыл оқығам. Кейін сенің немереңді де оқытам деп қалжыңдап жүрді. Сонда Аятқа тәлім берді 4 жыл. Өмірін соңына дейін. Тамаша. Еркеғали ағаның сөйлеген сөзі бар. Экраннан берейік. Мына табиғат қызық көріністер бар. Кейде табиғат бір адамнан кейін деп атады. 20 жылдай, 30 жылдай, кейде 50 жылдай. Сонымен қайтадан табиғат келіп жаңғырады. Қазақта бір мақал бар, 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейді. Иә. Бір ақылды адам айтқан екен. Осы екен тұрады. Егер осыдан бір жүз жыл бұрын туса, осы құрманғазы тәттімет, тәуелет керей сияқты, байжігіт сияқты ұлы болар еттіп. Тәттімет, тәуелет керей байжігіттің жолын қуатын секен бала дүниеге келіп мектепке барған кезеңін қайреке сіз жақсы білесіз. Осы ортада отырған сыныптасы. Иә, біз екі сыныпта 60 шақты бала оқыдық, соның ішінде біз 4 жігіт дос болдық. Бір үшінші, төртінші класта ма, үстінде есімде аппақ көйлек киіп, бүкіл жаңағы мектепте емес, үлкен жаңағы ауылдың үлкен сахнасында, менің ойымда жоқ секен жаңа шығады деген. Қаршадай бала кішкентай жаңа. Сен қартайып тұр едің сол кезде. Қазір қарап отырсам да, үшінші, төртінші класым баласы жұрттың алдына шығып жаңағы домбырамен есімде жоқ Тәттімбеттің күйлерін орындады жаңа. Біз әлі қайда барамыз, не оқимыз деп жүрген кезде Секен уже чемодан алды да Семейге жаңағы төре болады да. Сегізінші класты бітіргеннен кейін. Жолы анық болды десеңші. Жолын анықтап алды бірден. Бір жылдан кейін келді. Біз бәріміз тоғызыншы класқа барып жүрген кезде Секен студент жаңағы шашын өсірген, қазіргі осындай қалпына келген, сол прическамен қазірге дейін жүр. Өзінің жаңағы бейнесін анықтап алды да Секен неге берілсе де қатты берледі ол. Ауырады кәдімгідей, жаңағы шахмат ойнаса да ауырады, жаңағы бильярдқа болсын. Кезінде жақсы спортсмен болды, жақсы жүгіретін. Кейін біз біразымыз спортқа, боксқа барып едік. Секен сонымен ауырып боксшы болды. Секен ағамыз кішкентайынан осындай ұстамды, тұйық. Тұйық емес екен. Тентектік жасайтын балаға ұқсамайды. Қайдан енді? Бала кезде қандай болған? Жоқ, олай деп айтпас едім мен. Секенің өзінің тұйық деп айтуға болмайды Секенді. Секенің өзінің бір әдемі юморлары бар. Бала кезден бір қылықтары бар әдемі. Мен жоқ жерден шекісілемізді қатырып жаңағы домалатып күлдіріп айтқыштығы бар дейсіз. Белгілі бір адамдар түсінеді.
қалжыңдар бар. Балалықтарымыз да болды. Бәрін енді ыңғайсыз ғой, секем осындай қазір. Осындай болған соң. Тек тұрыс жөнінде, өнер жөнінде айтайық. Қарап отырсам, аға, Мағзұмбай деген атаңыз. Нағашы. Иә. Анамның әкесі ғой. Иә. Нарқобызда. Иә. Шебер орындаушы екен нарқобыздың. Бақсы болған. Иә, бақсы болған дейді. Ол кісі емдейтін адамдарды. Емдейтін. Және осы уақытқа дейінгі өзінің құрбылары, достары ауыр ағасы жаңағы атқа балаларын, немерелерін мінгізіп Мағзұмбайды сұрайтын, алып келуін. Сонда жаңағыдай қобызбенен ауыздыққа бағынбайтын асау атты үйге кіргізетін болған екен. Бәти есімді әжеңіз. Апам. Иә. Енді апам бәрімізді жеткізді, тәрбиеледі. Сол кісінің қанатында, құшағында болып. Тыңдаушы болдым деп айттыңыз, аға. Кімді тыңдап өстіңіз? Мен нағашым, жаңағы Мағзұмбайдың баласы, ұлы Төлеубай деген болды. Әрине, ерте 24 жасында қайтыс болды. Өз домбыра жасайтын шебер болды. Жасағанын қайтесіз, бірақ жаңағы бақсы бағанағы нағашы атап, ананың күйін тыңдайтынды алып домбырасын сындыратын. Тартпа бұндай күйді, мен бұдан кейін естімейін деп. Ана кісі өзі қобызшы адам. Сонда жаңағы өзінің өліміне көрінді ме? Мынау Алтай жақтың, шығыс жақтың күйлерін, мынау қара жорғаны тартқан кезде қолдары ұзын әппақ жаңағыдай. Одан кейін ол кісінің күйлері де бөлек, сосын тіпті жаңағы домбыраның құлақ бұрауын кетірген кезде жаңағы қайтадан мынау саусақ мына шекке тигендегі ана ызыңның өзінен бір денем бір рахаттанып анадан ләззат алатын. Сондай бір әлі күнге дейін ол үндер құлағымда. Сөйтіп барып күймен ауырдым, соны тыңдауменен басымды. Кішкентай әлі домбыраға қолым жетпейді. Сонда жаңағыдай нағашыма баруым үшін жаңағы Төлеубайға ортада ауылдың өзен болды. Жалғыз көпірі бар. Онымен өтіп бара жатқанда анау тербеліп жаңағыдай теңселіп ары қарай екі жақтан ұстау деген жоқ жаңағы. Құлап қалуға да болады. Үлкен өзен екіншісі ортасында. Аспалы көпір. Иә. Сонда жаңағы нағашым қайдан қалатын көрдің? Анау мына көпірден қалай өтіп бері қарай келіп жүр, қалай қайтып жүр. Бірақ көзіне көрмеңдер, қалай үйге баратынын көріңдерші деп екі қарындасым менің артымнан жіберетін көрінді. Содан көпірден де өтем, бірақ артыма қарамайтын болғаным ғой жаңағыдай. Көрмегенім. Үйге көргізіп, көзіммен жаңа шығарып салып, қайтадан кері қайтатын көрінді. Бірақ сол артыңызға қарамай мектепте анықталған жолыңызбен кеттіңіз. Дарыр сонда сіздің қолыңызды кім қойды? Мектепте училищеге келіп қойып жатады, мектепте қойып жатады аппаратты деймін де. Оны енді шын мәнісінде бірінші ән мысалы әке туралы жыр сияқты. Соны жаңағы домбыраны алып жаңағыда ойнап көрсем ешқандай қиындығы жоқ сияқты. Бір шекпенен жаңағы әннің ырғағына қарай диапазонына қарай өзінен өзі ешкім үйретпей ақ бір шекпен. Содан кейін жаңағы екі шекті тыңдайсыз ғой. Мынау екі шекпен солқылдаған кезде адам тіпті жүрегін жаның тербеген кезде. Одан жаңағы Айтқали деген азамат ауылда жаңағы көршім болды. Одан кейін жаңағы өзімнің Идал деген нағашы ағамнан. Одан кейін мектептің директоры болды бердім. Артықбай деген ағамыз. Секен ау, сен мынау күй ешқайда қашпайды ғой, мынау сен әнді де айтасың деп жас қазақ әнін үйретіп. Мен ана спортпен ауырып жүрмін ғой. Соған жаңағы оған қарамастан жаңағыдай анау шешініп киінетін жерге келіп домбырасын алып келіп жаңағы жас қазақты құлағыма құяды. Осыны айтасың деп. Соны балалардың бәрін қайтарып жіберді, спорт залдың ішін айқайлатып жаңағыдай. Сонда өз дауысына өзі жаңағы қайран қалып тебіренсін деп жаңағыдай қызықтыру үшін жасады ма. Ол енді бір қызық жайлар әлі есімде. Содан кейін жаңағы ол уақыттарда смотр деген болатын рахат. Ол жыл көктем уақытында наурыз айларында. Бүгінде бар ма жоқ па мысалы керемет болатын. Одан жаңағы ауылдан ауданға, ауданнан облысқа, одан жаңағы республикаға. Сол мына жақта қаншама жастардың тағдыры өнерде шешіліп жатады. Бұл айтқанда жолын ашады деген. Қайреке, демек сіз үлкен сахнадан сыныптасыңызды көрген кезде таңғалған жоқсыз, иә? Секен өзінің сол принципінен жаңылған жоқ, сол кетті. Ол кезде жаңағы эстрадан шығып жатқан кезіміз, ол досым қасамдары дүрілдеп тұрған кез. Гитарамен ауырады ғой. Біз гитарамен ауырды, гитараға кеттік. Сізде болды ма ол дерт? Гитара деген. Аздап.
аздап. Бірақ Секем гитараны ойнайтын. Домбыра ойнаған кезде мен кешім қатып қалады дейді, гитараны қойып кетті, кілт қойды. Мен ұстаздарды Семейдегі төре болатынға, Маргаш Дараға, Қадыраға деген кен араласты жақсы. Сол кісілер бір жағын ықпал еткен шығар Секемге. Өйткені Секем ол жақты бітірмей жатып, консерваторияға түсіп кетті. Диплом алмай жатып. Семей менің баратын жерім емес, ортам бұдан да кең болу керек дедіңіз ба? Жоқ, олай болған жоқ. Жаңағы кейде амал жоқ, онсыз айланып өтпейді керек. Тентектіктер болды. Боксқа бардық, 5 жылдай уақыт жіберіп алдық мысалы. Оны орыс ағайынды кішкене сәл опасыз да өретін мен Семейде. Мына қазақтың жастарын жаңағы қырып кетер жаздап, квартал-квартал болып жаңағыдай халық жауындай қарайтын. Алдыдан шыққан орыс кездесетін болса, мен шығып беремін, сендер өздерің тепкілейсіңдер. Деп артынан бір 20 шақты сан. Соң кейін шешемнің тоқып беретін жаңағыдай бір қолға қып, түрт қолға қып өшеді. Соң ана қолды аяп жүрім ғой енді. Ертең домбыраға жарамай қалмасын деп. Содан қайтып жаңағы училищенің балаларына бірде бір орыс тиіспейтін болды. Бірақ біреу байқамай жағы сынып, бірақ училищеде оқып жүрген бір жылға келген бала. Тағы да қазақтардың бәрін өзіне қаратып, жаңағы кірпіш сындырып, жаңағы ойына келген істеп. Онда тәртіпке салам деп, жаңағы содан сотталатын болғаннан кейін. Сонда мектеп училищенің директоры Айдабов Мырзағали деген аға болды. Сонда бір жаңа бір сұлу, табиғат таза бір бөлек адам еді. Ойбай Секем, мен 3-ші курсты бітірді деген зачетіңе қолымды қойып берейін. Нөрімді соғып берейін, мына кетпесең болмайды деді. Сонымен амалдың жоқтығына, мынау зияны жоқ өтіріктер болады кейде. Сонда консерваторияда зав кафедра Мәлгезді Рауыбәкіров. Ой, тамаша кісі еді. Сонан кейін Қобыш Мұхитов деген ағамыз, астапыралла. Сон бір уақытта ойбай 3-ші курстан кейін біздерде қабылданбайды. Дипломсыз деп жаңағыдай. Сон бір уақытта тыңдады. Сон бір уақытта Қобыш аға қайда құжаттарың деді. Міне құжаттарым. Енді шындығында мақсатың не? Ой, анжақтан аға, биыл келмесем армияға алып кетейін деп жатыр. Армияға барсам 2 жылда мына қолдың бәрі қатып қалмай ма? Тақтай болып қалады. Деп иә. Сосын жаңағы тыңдап, дайындығым тыңдап болған құжаттарымды алдырып, жаңағыдай апарып өзі көмектесіп, мынаны қабылдаңдар деп. Бірақ құрышаға шығып кеткеннен кейін құжатымды қайтадан қайтарып берді. Болмайды біз деді, біздің басымыз кетеді деп жаңағыдай. Соң ертеңінде құрышаға, ой не болды? Ой, сіз кеткен соң құжатымды қайтып берді. Ой, пұрмайғанлар болмайды екен деп, сол жаңағы қабылдау бөлімінің бастығына, төрағасына, председателін алып барды. Алып барып, ана кісінің шекесіне құжаттың қолын қойғызып, сөйтіп барып, жаңағы Кәрима Сахарбаева да солда отырған болатын. Бірден алып қабылдап, құжаттарымды деп жүрді де. Сөйтіп жаңағы 3-ші курстан кейін шын мәнісінде сондай әйтпесе дипломсыз. Не положено ғой? Yeah. Болмайды. Зал. Төрт курсты бітіру керек қой. Орта оқу орнын бітіріп кету керек қой. Yeah. Сондай бір нюанстар болған. Аталарымыздың көмегі болыпты ғой олай болса. Иә. Yeah. Рахмет аға. Жаңа құжат құжат деп жатырсыз. Жуан жұдырық Секеннен гөрі күйші. Салалы саусақты Секен сүйкімді ғой. Рас қой. Құжатым болмады дедіңіз аға. Бірақ өнердегі төл құжатыңыз іспетті болып кеткен көңіл толқынына дәл осы жерде кезек берсек. Оркестрді өзіңізді сахнаға шақырамын. Thank you.
көңіл толқынын тыңдағаннан кейін мен мүлдем басқа бір көңіл күйінде отыр едім. Сол кез есіме түсіп кетті. Бұл 80 жылдардың басы. Талас Әсемқұлов марқұм күй орындайды, аударма жасайды. Сонгүйін ол біздің бөлмеге кеп күй тартады. Асқар Сүлейменов үргіні шашы дәлғазында емес, қалыпты сон, міне күйші деп осындайды. Алып күлім деп консерваторияны шығады, келді, күй тартты, ұнады. Содан кейін жаңағы үшінші қабатта жарасқан екеміз отырамыз. Домбыра да жиілей бастады, күй тартып да жиілей бастады. Әуенді тартады да аяқ жағы жоқ, аяқталмай қалады. Бір рет емес, екі рет байқайсың. Жазушылар мен консерваторияға жақын отырсыз. Кел жалғыз. Әлгі естіп жүрген әуен бұл аяқталды. Аты қалай мынаның дедім. Сонан кейін көңіл толқыны дейді. Енді келген сайын соны тартатын болды. Сахнаға шығу ол кезде қиын ғой. Бірінші шығарса көңіл толқыны деп тартып кеп жіберді. Міне дегім жоқ, секе тартып шықты. Сол бірінші аққасын киіп бірінші шыққан концертінде жұрт жаңағы табылды. Табылды да, табынды да. Ана күй бүкіл қазақтың ішіне кіріп кетті. Ортамыздағы сыныптасыңыз Қайрекең жолға шығу керек екен. Арнайы бүгінгі дара жолға келгеніңізге мыңда бір рахмет сізге. Аға, әңгімеңізге рахмет. Жолыңыз болсын. Көңіл толқынның мына сағасына барамыз ғой. Осы паузыны жаса деген міне менің жанымда автор Айтқали ағам. Бұл мысалы деп кетсең қалай болар еді? Бұрын солай болды мен мысалы. Әй, секен тұра тұр деп сөйледі. Үзіліс жоқ. Мына жерде дүф пауза жасау керек. Сонда ана бүткіл айтайын деген ойын айтқан дүниені тірілет мен жерде. Деп мысалы, сонтан осыны айтқан Айтқали ағам болатын қалды. Люфт паузаны әдемі ұстап отыр. Айтқали ағамыз осы жерде сөйлемеген осы кісі ғана. Сөз кезегі өзіңізде аға. Пауза туралы жатырмыз ғой. Енді мына орындалып жатқан шығармада бір тыныстар болады, паузалар. Бір такты, бірнеше такты болуы мүмкін. Бірақ оның өзі музыка. Жаңа сіз айтқандай кеатқан жаңа әуеннің бір тыныс алуы, болмаса айтып жатқан сөздің тынысы, болмаса бір ақынның жаңа әні болсын, жыраудың жыры болсын, арасында бір тыныс алуы бар. Сондықтан ол люфт пауз дегеннің өзі үлкен бір мән мағына береді. Мен енді жаңа күй туралы айтайын. Күй деген жанрды, күй деген сөзді әлімге шейін зерттеп түбіне жеткен ғалым жоқ. Құдай берген Жұбанов осы күй туралы күй деген мағынаны айтқан, зерттеген. Бірақ соның енді мән мағынасы әлі көше жете алмай жатырмыз. Бұл мүмкін жаңағы күй жанрының, домбырадағы күйлердің ұлылығы болды деп есептеймін. Жаңағы біздің алдымыздағы азаматтар айтып жатыр ғой енді. Екі шектегі күйдің оның құрылысы, оның болмысы, оның тілі бір құдірет жатқан әрқашанда. Ал енді секен туралы айтатын болсақ, жаңа Еркеәлі ағамыз айтып кетті, әлгі 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан жаңа деп. Ол егер де ұлылар туып жатса, ол қазақтың қағидасы кейде өзгеріп жатады. Мынау секен ініміздің консерваторияға келген білеміз, ол 70-ші жылдар болатын. Ол кезде мен жас ұстаз болатынмын. Иә. Сол кезден бастап өзі әлі қазір айтамыз ғой. Бұлар бала өзі болмысынан деп. Сол кезден өзі ерекше болатын, ерекше студент болды. Өте әдемі бітірді кезінде. Консерваторияны бітіріп алып, ол кезде күй шығарып жүрді соңғы курстарында.
соны композиторлыққа түсті қайттан. Еркеғали Рахмадиев ағамыз да композиторлықты оқыды. Енді жаңағы күйге келетін болсақ, көңіл толқына келетін болсақ, осы нешінші курсты оқып жүр екенсің? Үшінші ме, төртінші ме? Бір кезде Москвада жүрсің бе, бір звондап, кішкентай балдардың шетінегіне байланысты сондай бір әуен туындады деп. Не бар ма? Телефонды будка. Сол жерде жаңғырдың басында тұрып, елмен Алматымен сөйлесіп тұрғанда бір әуен келді. Деп консерваторияның 36-шы, 37-шы класына келіп, осы бір күйді тыңдаңыз деді. Содан басталыңыз көңіл толқына. Күй шығарушы болады, орындаушысы болады. Әрқашанда. Мысалға Дина Нұрпейсімін алатын болса, Құрманғазының шәкірті болса да, ол өзінің күйімен, орындаушылығымен жаңа мектеп жасады. Тәттімбет бабамызды айтатын болсақ, өзінің күйлерімен, орындаушылығымен жаңа мектеп жасады. Мен айтар едім, Секенініміз өзінің күйімен, орындаушылығымен өз алдына бір жаңа мектеп жасады деп. Себебі Секеннің күй тартысы, Секеннің қазіргі мынау шертіп тартатын күйі, оның қоңырдан бұрасын қоңыр үні, күйінің формасы үні ерекше. Деп мен айтар едім шынында да. Арқашанда өзінің бір ерекшелігі болып тұрады ғой. Вот, енді жаңа әні туралы бір толғаулар айтып жатыр Секеннің. Бір ерекше, ол ондай ән шығару үшін, ондай толғау шығару үшін адамда бір ұғым болу керек, адамда бір сауат болу керек, әдебиеттен неден өте хабардар болу керек. Екен өте бір ақын жандарында, өзі де кейбір әндеріне өлең жазады. Содан да болу керек, достарының көбі ақындар. Иә, ақын жазушылар. Ұлықбек аға сөйледі жаңа, Несіпбек айтылды, Жүрсін Ерман. Сонымен қатар мен Секен кешір, бір нәрсе айтайын. 40-50 жыл ағадай болып жүрген кезде осы жастығын астына домбыраны салып, жастығын астынан домбыраны бірге алған қарышты сияқты ағалар да болды. Бұл сияқты жабысып көм түн. Ол да жын, Секен де жын. Бұғанда өнердің жыны, басқа ештеңе емес. Соның барлығын көргенде мен оның бойынан бір ұлы жарасымды қасіретке бергісіз қуаныштан салмақты мұңғыр. Тіпті мәшін айдағанының өзінде де бір ұлы мұңғыр. Бір уайымсыз адам сияқты. Міне, біз Секенді жазушы ретінде, адам ретінде түсінгім келетін адам болса, шіркін ай осыны мен жазар едім. Бірақ мен жазу қолымдан келмейді. Өйткені күйдің әлемі маған танысым. Бірақ барлық қазақ айтқандай, сол музыканың дирижері болып тұрған маған, бірақ Нәскен сияқты көрінеді. Хабарымыздың келесі бөлімінде айтамыз бұны, сіз әдемі бастап бердіңіз. Үстел басында отырған қонақтарымызға көптен көп рахмет айтып, Секен Тұрысбековтің өмірінің келесі белесіне өтейік, қадірлі көрермендер. Осындай күйшіні дүниеге алып келген анасының бейнесін экраннан тамашалаңыздар. Қадірлі қонақтар, қош келіпсіздер. Хабарымыздың осы бөлімін бастаймыз. Тұрсын Жұртбай ағамыз осы жерде осы дүниеге келіп жатқан күйлердің, осы тылсым күштің дирижері алғашқы тыңдаушысы. Айтқали. Назихан апамыз айтып кетті ғой, апайымызды. Әу баста сіз оқуға кетіп бара жатқан кезде осы сұлу қызды қимай, жоқ сен менімен бірге жүресің деп. Оқуын аяқтатпай ма? Оқуын аяқтатпай алып кеткен екенсіз. Ол сіз скрипкада оқыды ғой, иә. Иә. Қанша жыл болды шаңырақ көтергендеріңізге? 36 жыл болды. 36 жыл. Бәрекелді, тамаша. Осы өмірдің ыстық суығына бірге көніп, бірге төзіп, қуанышты бірге көріп, қайғыны да бірге көтерген жұпсыздар. Өзіңізге күйші Секен қандай-қандай күйлерді көрсетті, қандай-қандай күйлерді сыйлады мүмкін? Күйлер бір күнде жазылатын нәрсе емес ол. Бір ай болу мүмкін, бір ай жазып, одан кейін жылына созылуы мүмкін. Сөйтіп дүниеге келеді.
маған арнаған аққу саз деген әні бар. Күйшінің бабын табу оңай емес шығар. Оңай емес. Көп сөйлемейді екен жеңгеміз. Секен аға, музыкамен ғана тілдесесіз ау деймін, соған қарағанда. Ол кісі негізі орыс мектебін тәмамдаған. Тәмамдаған. Кейіннен қазір мақалды мәтелдеп сөйлейді, бүгінде кішкене ұялып отырған жай бар секілді. Және сіздердің отбасыңызды Европаның музыкасымен қазақ даласының музыкасының түйіскен бір ордасы деуге болады. Скрипка аспабын бітірді деп отырсыз, Насихан апамызда. Ал өзіңіз күйшісіз. Екі әлем. Фортепианоны бітірген қызыңыз бар тағы да, композицияны өткен. Нағыз музыканттардың шаңырағы. Секен аға, қызыңызды түсірген едік, кішкентай балапандарымен бүгінгі хабарға арнайы барып, біздің тілшілер түсірген еді. Соны экраннан тамашалайық. Музыка жалған кезде, шоламаймыз, шоламаймыз. Таңғы бесте де отырып, таңғы түнгі төртте де ояна салып, ойына бір не кесе, музыка соңына шертіп, ойланады, сосын мамамызды оятады. Ұқсамайды басқа кісілерге, жан дүниесі, ойлары, ол кісінің түсіну, ойымша кішкене қиындау сияқты деп ойлаймын. Өйткені мамам ғана түсінетін сияқты деп ойлаймын. Бірінші бала туған кезде қыз бала Айкүн. Сол біз ойлағанбыз ғой енді қыз туылды, сосын менің әке шешемнің жасы кішірек қой, сондықтан осы құдаларға берейік деп атамызға береміз. Сол Секен ата қойды Айкүн деп. Мысалы менің әкем ол өндірісте жұмыс істейтін, орман шаруашылығы саласында. Атам музыкант, қалай не болады екен, қалай сөйлеседі екен, бірақ дегенмен 10 жылда өтіп кетті. Бәрі жақсы. Секен аға, домбыраңызды осында отырған ініңіз жігерге беріп, жазғы қар деген күйді тыңдайықшы, сосын осы күйдің тарихы жайлы әңгіме қозғаймыз. Жақсы.
Не деген мұң, тағы да мұң. Ол домбыраның өзі, ол ерекше, жұрттың бәрі. Өзі Романенко деген керемет мастер болды. Маған Романенконың үш домбырасы бұйырды. Бір домбырасы ертеректе жоғалтып алған кезі болды. Жолаушы деген Алматыда үлкен шебер қазірге. Жұпыны болған жақсы күйдің домбырасы. Бірақ енді сахнаға алып шығатын болғаннан кейін осы жақын деген оның енді өрнек салды. Иә, сүйектен жаңағы досым ағамыз жолаушыны жасап берген еді. Бүгін бірінші рет осы дара жолға алып шыққан жайым бар еді. Қандай мәртебе біз үшін. Жігер шәкіртін өзі орындап көрсін деп. Олай болса жігер домбырадан кейін сөз алыңыз олай болса. Иә. Секен ағамыз күйлері ерекше. Біз үш шертпек күй мектебінде жалпы екінші үлкен саға дейді ғой. Үлкен саға көбінесе бара бермейді. Жалпы арқын күйшілік мектепте дәстүрлі үлгіде. Бұл кісі өзі жаңалық енгізіп, және енді үлкен саға қосып деген сияқты. Сонда үлкен бір өзінің қолтаңбасын қалдырып отыр ағамыз. Ортамызда Секен Тұрысбектің бүгінге дейін жинақталған мұрағатын тіпті жөндеуден өткізіп, реставрациядан өткізіп, бізге жеткізіп, бүгінгі хабарға да үлесін қосып отырған Берік есімді азамат отыр. Сізге сөз берейін. Біз енді Қазақфильмде Маласимен апшырет еді, сөз жерде тұрып жатқанбыз. Аяған Шажымбаев деген бір режиссеріміз бар еді. Сол енді ол кезде көңіл толқын енді шығып, біз көріп Аяған ағамызбен бұрын да араласатынбыз. Көп нәрселер алып сол кісіден. Сосын Секен келе бастады. Біз енді бері таман 2000 жылдан бастап қатты араласа бастадық. Сосын ол кезде мен ағаш ойушы едім. Сол музыканы қойып қоямын. Музыканы кім, қандай қазаққа керек? Күй ғой енді. Сол көп туынды дүние жүзіне сол выставкамен немен сатылып кетті. Көп жұмыстар осы Секен музыкасы әсері болды күйдің арқасында. Содан енді Секенден де үйге келеді. Екеуміз қойып самауырын қоямыз. Секен мен жаңа ағаштарымды қарап Секен келеді. Осы қалтым мағалтасын шығарады. Анау іздеп таба алмайды. Сосын айтып әке Секен өзім реттеймін деп. Сөйтіп реттеп келе жатырмыз, иә, өзім, иә. Флешкаға жазып келеді, ол ашылмайды. CD-ге жазып келеді, ол ашылмайды. Қолдан келгенде күй жазу. Сөйтіп енді қолға алдық енді. Осы уақытқа дейін қанша мұрағат саны, жәдігерлер саны? Ой, онда біз енді компьютер гигабайт дейді ғой, гигабайт, терабайттардан асып кетті. Сосын енді екі фильмін жөндеп бердім енді, режиссерлер ренжімесін енді. Талай режиссерлер де сөз айтты, біз осы фильмді бір қысқартысады деп. Монтажын жасадық. 2012 жылы ғой деймін, бірнеше осында YouTube-қа саламыз, бір сағатында істеп. Сонда рейтингенде мен өзімде салғанымда бір айдың ішінде 300 мың адам қарапты. Тамаша. Сіздің қолыңыздан алған материалды біздің көрерменде көрсін, олай болса. Мен танысқанда неше дедіңіз? 82 жылда. Күйіңізді тыңдағанда не деді ол кісі? Секен оркестрде мен 2 жылдай ғана жұмыс істедім. Сосын жаңағы Анар, Жанар, екі кішкентайларымыз тәтті кездерінде шетінеп кете барды. Одан кейін маған отыру қиын болды оркестрде. Содан кейін жаңағы Секен сен
жеке кеткеніңді жөн болды сол уақыттарда. Қиналып жүрдің, онда бәрін түсіндім деп жаңағы. А бірақ сен жеке домбырай мен де өзіңді таныта білдің. А мүмкін әкесі де болсаң отырып қалар ма едің. Тыңға түрен салған дарынсың деп осы көңіл толқын алғаш тыңдағанда. Алғаш сол ақ жауындарды жазғанымда. Біздер 13-15 жылдай Нұрағың мен етене әсіресе Назиханың тілін таба білетін. Қай облыста жүрсің, болды ғой қашанғы жоқты, қайтпайсың мен деп бағанағы Сыланбек ағам айтқандай. Негізінде Батыр Баянға Нұрғиса ағам жазу керек болатын. Сосын жаңағы Сыланбек аға жоқ, бұрынғы пайдаланған дүние болмайды, бұған тым дүние керек. Жаңа есімдер керек деді ғой. Иә. Содан кейін барып ондай болса деп жаңағы Нұр аға осы Секенменен келісіп бірге музыкасын жазамыз деп жаңағыдай. Нұр ағаның өмірдегі өкініші әрине шіркін-ай Секен. Құрманғазының сарыарқасындай Тәттімбеттің саржайлауындай күй жаза алмағаныма өкінем деп. Жоқ, олай деп айтпаңыз деп Нұр аға. Құрманғазының серпері деп айтсаңыз мен келісер едім деп. Серпер деген енді күйдің төресі, атасы ғой деп жаңағыдай. Сосын жаңағыдай ән әлеміндегі ерім мысалы аға деп сөйлеймін. Нартайдың еріндері сұмдық қой десем, өзінің бір қырылдаған дауысыменен жаңағы айда бір айтқан кезде бір ерекше бір толқынысқа бір тебірен тыңдайдым Нұр ағамды. Осы жерде жерлес ініңіз отыр. Жерлестігінен бұрын бүкіл қазаққа бүгін дауысы танымал. Өзім өте ұнатам. Өнеріне тәнтімін, замандаспыз. Бір кездері консерваторияда оқыдық. Ерлан Рысқали отыр. Бұның орындайтын әні Айқай заман. Айқай заман, иә. Адамның сол сәттегі айтқандағы күйіне байланысты ғой. Yeah. Айқай заманды. Yeah. Біреу сүйсініп айтуы мүмкін. Айқай заманды. Біреу күйініп айтуы мүмкін. Біреу айқай заманды. Yeah, өкініп айтуы мүмкін. Yeah. Күйшілердің домбырасын естік, әншілердің домбырасын есептірек. Бұл арқаның қалақ домбырасы. Ал енді Ерлан. Ерланның орындауында осы. Айқай заман. Айқай заман деген әнімді. Енді біріншіден осы Дара жол бағдарламасына үлкен алғыс айтқым келеді. Шын мәнісінде бүгінгі таңда осы күй өнері кішкене көлеңкеде қалып жатыр. Насихатталуы, дәріптелуі аздық етіп жатыр. Әлемде ешбір ұлтта жоқ өнер ғой бұл күй өнері деген. Бізде ғана бар. Енді мен ағаның Айқай заман деген әнін айтып берейін. Сан құбылған айқай заман қайтейін қызығыңа жан тоймаған өзіңе оңашада Абыздай көңірінің ой толғаған өзіңе оңашада маңшаған абыздай көңірінің ой толғаған баянсыз көшкен бұлттай айқай заман жетер ме дауысым саған айқайлаған
жаңғыртып кең даланы шарқасам да ішімде арман қанша айталмаған жаңғыртып кең даланы ахо шарқасам да ішімде арман қанша ішімде арман қанша ішімде арман қанша айхай айталмаған. Жаңа көңіл толқыны күйі жайлы әңгіме болып жатқанда мен ойыма, есіме сіздің сөзіңіз түсті. Бұл күйді екшекпен тартса, мен үшін трагедия депсіз. Ол күйді қазір гитарамен де тартады, түрлі аспаптарда да тартады. Өте танымал шығармалардың бірі болды. Соның дәлелі ретінде экранға назар салыңыз. Ерлан айтып қояды, отырып та жантайып та тарта береді екен ғой деп. Бүкіл әлем тартып жатыр сіздің шығармаңызды. Мінекей. Ерлан айтты. Мына бір орыстың бір суретшісі айтқан екен. Мына Қытайға көрмесімен бара жатқан ғой. Егер де мені мына туындыларымды Қытай танитын болса, өзге ел ешқайда қашпайды деп. Сол айтқандай мынау Қытайда осы көңіл толқынын мынау күй жаңағы сандықта орындайды көбінесе. Ал енді қазіргі таза қытайлар сол елдегі Қытайдағы қазақтардан домбыра көрсе қызығып, өздері қолдарына домбыра алып, өздері домбыра сатып алып, көңіл толқынын таза қытайлардың орындағанын көп естіп жүрмін кейінгі уақыттарда қайран қалып. Сосын мына Ақжауын бағанағы айтып отырған Ақжауының мына Үрімші жақта мынау радио неден телеэкраннан ауа райында соның фонында пайдаланған ғой. Бұл енді 15 жылда келе жатыр. Сонда тағы да ана қытайлар домбыра көрсе ауа райын тартшы деп айтады дейді. Оның енді Ақжауын екенін білмейді. Ауа райын орындап берші деп. Былтыр Қытайға барғанымда жаңағыдай осы Ақжауынды бастағанымда жаңағы Қытайда орнынан тұрып қарсы алғанын көрдім. Қайран қалдым. Қазір біз Қытай елі Димаш Құдайбергенді мойындады деп жатырмыз. Димаш емес екен ғой бастаған. Әу баста. Иә, сіздің жолыңызды қуып келе жатыр екен ғой біздің Димаш. Осыдан біраз жылдар бұрын бұл Әбіш Кекілбаевтың Фариза апаларымның арманы еді. Орындалмай қалды дегенсің де артық айтқандығымыз әкімшілікке барып осы бір біздің бас қосатын бір ортамыз жоқ. Бір ойымызды ортаға салып, бір кездесіп, жүздесетін жеріміз жоқ. Жиналатын деп. Өткен жылдың аяғында Астанада зиялы қауымдардың басын қостым. Бір жартай бұрын Алматыда дәл соны қайталап, ақындар, жазушылар, журналистер, суретшілер, спортсмендердің басын қосып, ән, күй, поэзия жаңа, өстіп, айланып, өріліп, отырады.
әдемі бір кештер болды бұл, көптен бір болмаған деп. Секені... Сонда ортаны аңсау бар ғой демек? Иә, yeah, сол секені саз отауы деп, сол ән күй поэзия кешін әлі де жаңғытам деген ойым бар. Тамаша. Жаңа осы жерде қонақтарымыздың бірі айтты, не нәрсені қолға алса, түбіне дейін жетуге тырысатын секен күйшіні білем деп. Секен күйшінің бильярдқа, спортқа, боксқа жақын екенін білдік бүгін. Бұған қоса кезінде шахматпен әуестенген кезде үйдің кітапханасы шахмат жайлы кітаптарға толып кеткен. Содан балықшы болып кете жаздағанда кездері бар екен, иә. Ол мінез, мінез. Бір ілімнің, ғылымның соңына түсті ме адам? Соны түбіне дейін терең қазбалап зерттеудің және ол намыс деп ойлаймын мен. Мысалы, етікші болсам да әлемге әйгілі етікші болар едім. Мүмкін, мүмкін аға. 24 жасында көңіл толқыны сияқты күйді жазып, 28 жасында Қазақстан Ленин комсомол сыйлығын алған жас дарын, 31 жасында республикаға еңбегі сіңген әртіс атағын алып, соны әттең жұрттың кейбіреуі көп көрген екен. Тым ерте берілді ол атақ деп. Ал кейінірек халық әртісіне ұсынған кезде ағамыз өзі бас тартқан екен, Секен Тұрсынбеков. Бұл да мінез. Бірақ бас тартсаңыз да аға, сіз қазақ үшін күйші Секенсіз. Бүгінге дейін бола да беріңіз. Менің әкем де күйші болған. Жаңағы сіз айтып отырған Мәлгаждар Әубәкіров, Нұрғиса Тілендиев. Бұл кісілер де біздің үйден ас ішкен, қонақ болған. Сондықтан күмбірлеген күйді мен де қатты сағынып қалыппын. Менің ойымша біздің көрермен де қатты сағынған. Сондықтан бүгінгі хабардан кейін айтарым, қазақтың қара домбырасы қазақтың төрінен түспесін. Рахмет. Рахмет. Мынау бүгін өздеріңізге қадірлі қонақтар. Азымхан апай, күйшінің бабын тауып отырған сізге мың да бір рахмет. Сіздің бабын тауып отырған әйел осындай дарынның қазақ өнеріне еңбек етіп отырған әйел деп білемін сізді. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет аға. Жасай беріңіз. Ой, қандай керемет. Рахмет. Рахмет. Рахмет, қадірлі қонақтар. Қымбатты көрермендер, наурыз құтты болсын деп тағы да кезекті күйге береміз. Оркестр, Секен аға, сахнаға.
Секен аға, ақ жауын жақсы көресіз бе? Әрине. Ең сүйікті күйшіңіз, сүйікті әншіңіз? Көп бірегейі Әбікен Қасенов, Таласбек Әсемқұлов, Мағауия Қамзин, Қали Жантілеу. Сынды қалай қабылдайсыз? Шынайы болса, дұрыс қабылдаймын. Күйдің табиғатын түсінбейтін адамға көз қарасыңыз. Күйді мың адам тыңдайды, бір ақ адам ұғады. Қазіргі күйшілердің насихатталуына көңіліңіз тола ма? Жоқ. Ақжауын оркестрі қайта құрылуы мүмкін бе? Ол заман туар, уақыт келер. Бірақ дәл қазір мен қажет етпеймін. Сізге керек емес демек? Ол өзгеге керек болмаса, маған да керек шамалы. Өнердің жаны құштарлық, жауы іштарлық деген. Ақжауында жалғыз қазақтың маңдайына біткен шағын оркестрге жаңа қиянат жасау әрине көңілімді қынжылтады. Ол халықтың дүниесі еді. Дегенмен, бақыттысыз ба? Әрине. Рахмет, Секен аға. Сізге рахмет. Бұл Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, күйші, композитор Секен Тұрысбековтің дара жолы болатын. Әркімнің өмірде өз жолы бар, ал оны дара ету өз қолдарыңызда. Бүгінше осы, аман сау болыңыздар.